Өткен жылы елбасы мен Нұротан партиясының бастамасымен еліміздің барлық облыстар мен аудан орталықтарында оқушыларға арналған IT-сынып ашылған болатын. Қазіргі таңда облыс көлемінде оқушыларға түрлі технологияларды үйретумен шұғылданатын 15 сынып бар. 2018 году в Западно-Казахстанской области. Бүгінгі таңда 2018-2019 оқу жылында ашылған барлық IT-сыныптар жұмыстанып жатыр. Олар толықтай барлық құрал жабдықтармен жабдықталған. IT-сыныптарда сабақ беретін 28 мұғалім өткен жылдың тамыз STEM академиясы бағдарламасы бойынша даярлықтан өтті. Мұғалімдер IT-сынып баланың бос уақытын тиімді ұйымдастыру үшін керек дейді. Оқушылардың IT салаға деген қызығушылығы жоғары көрінеді. Өте қызығушылық, үлкен қызығушылықпен жұмыстанады. Себебі өте түрлі-түрлі жарыстар ұйымдастырылады. Жарыстардың қызықтыратын негізгі бір мотивациясы жақсы-жақсы үлкен сыйлықтар. Оларға деген қызығушылығын өте жақсы деңгейге арттырады. Сол себепті олар өте қызығушылық деңгейі қызықты деңгейде атсалысып жұмыстанады. Көріп отқандағыдай жарыстарға дайындаламыз. Мектеп қабырғасынан бастап өскелең ұрпақты ғылым мен білімге үйретуді көздеген жоба биыл да өз жалғасын таппақ. Биыл облыс көлемінде жаңадан 50 сынып ашылады деп жоспарланып отыр. Өткен жылы жергілікті бюджеттен 15 сыныпты жабдықтап педагогтардың білімін шыңдау үшін 62 миллион теңгедей қаражат бөлініпті. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Руслан Жумашев, ТДК телеарнасы.